Қазақстан халықтарының бірлігі күні мерекесінде Абай ауданына қарасты Карл Маркс елді мекенде жаңа мәдениет үйінің қазығы қағылды. Ал бұл игі бастаманы қолға алған жергілікті жердегі түрік Әзірбайжан ұлтының белсенді азаматтары ғимарат құрылысын толықтай өз қаражаттары есебінен салып беретін болады. Мәдениет үйін тәуелсіздіктің 30 жылдығы деп атап, қысқа уақыт ішінде құрылысын аяқтауды жоспарлап отырған жергілікті тұрғындардың белсенді әрекетіне Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан шынайы алғысын білдірді. Бірлік бар жерде тірлік бар. Бұл тұрғыда біздің ең басты байлығымыз берекелі бірлігіміз болып табылады. Ал 1 мамыр сол татулықты бекем еткен айтулы мереке. Осы орайда Абай ауданына қарасты Карл Маркс елді мекенінде тұратын түрік Әзірбайжан ұлтының белсенді азаматтары бұл күні игі бастаманы қолға алды. Яғни олар өз қаражаттары есебінен жергілікті жерден мәдениет үйінің ғимаратын салып, елді мекеннің өнерлі жастарына тарту етпек. Мәдениет ошағына тәуелсіздіктің 30 жылдығы деп ат беруді де жоспарлап қойған жергілікті ағайынның үлгі боларлық әрекетіне Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан өз алғысын білдірді. Түрлі үйірмелер ашылады, балалардың бойына өнер дарытады. Сондықтан осындай бір мәдениет ошақтары осы халықтың осында тұратын азаматтардың да ауылдың ауызбіршілігі үшін өте қажет. Сондықтан азаматтарға рахмет айтамыз. Мемлекеттен не алдым деп емес, не бердім. Заман туды деп ойлаймын. Тәуелсіздігімізге 30 жыл толды. Еліміз, мемлекетіміз аяқтан тұрды. Қаншама мектеп салды, қаншама жол жөнделіп жатыр, су тартылды, газ келіп жатыр. Енді өздеріңіз сияқты азаматтар, енді біз не береміз осы мемлекетке деп? Мемлекеттің бергені жетеді, мемлекетке беру керек. Бүгінде Шымкент қаласында тату-тәтті ғұмыр кешіп жатқан этностар арасында ешқандай келіспеушілік, алауыздық жоқ. Олар Қазақстанды ортақ отанымыз деп санайды. Сондықтан игі бастаманы жүзеге асырып жатқан Карл Маркс елді мекені тұрғындарымен кездесу барысында қала әкімінің бірінші орынбасары белсенділігімен көзге түсіп жүрген бірқатар жергілікті азаматтарға алғыс хаттар табыс етті. Бүкіл қазақстандықтарды, халықтар бірлік күнін құттықтаймын. Елімізге тыныштық, береке, бақыт тілейміз. Ал егер мына мәселесіне дегенде бір үлес қосып, бір жақсылық істейік осы туылып өскен жерімізге деген ниетпен мәдениет үйін салып, кішігірім аллеясын істеп, балдар бір жерде ойнап, өсіп, бірлік болсын деген ниетпен бұны да істеп жатырмыз. Енді жақын арада Құда қаласа бітеміз оны. Бұл достар арқасынан, осы өзіміздің бауырлардың арқасынан болып тұр да бәрі. Өзіміз инициатив істеп, өзіміз ойлап, өзіміз тауып. Иә, бұл өзіміздің адамдарға, өсіп жатқан жас балдарға, кішкентай балдарға детский аллеясы да болады. Бірге ойнап, бірге жүрсе, бірге бір семьяның балдары де өсіп, үлкен болғанда да бұлар айрылмайтындай болады да, бір әке-шешенің баласындай болсын деген ниетпен істеп жатырмыз соның бәрін. Абай ауданында жеке инвестор есебінен жүзеге асырылып жатқан жобаның тағы бірі Нағоса Карл Маркс елді мекенінің аумағы арқылы өткен Бадам өзенін абаттандыру жұмысы. Бұған дейін өзен жағалауындағы тұрмыстық қалдықтар мен күл қоқысқа толып жатқан бөлікті жуырда жеке кәсіпкер азамат өз қарауына алып, бүгінде қарқынды жұмысқа кіріскен. Ең бастысы, өзен жағалауынан спорт алаңшалары мен демалыс орнын салып, айналасын жасыл желекке айналдыруды жоспарлап отырған инвестор бұл жобаға 60 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсайтын болады. Осылай деген Абай ауданының әкімі Бұқарбай Пармановтың айтуынша, бүгінде Бадам өзенінің айналасын абаттандырып, демалыс орындарын ашуға ниет танытушылар қатары артып келеді екен. Бадам өзенінің екі шетінің барлық күл қоқысқа тола. Біз енді әрине тазалықты жақсы көретін халықпыз, күнделікті тазалығымен де, бірақ ертесіне тағы да әртүрлі жағдайлар болып жатады. Сол себепті осы Бадам өзенінің бұрын абаттандыру жұмыстарын біз қолға алдық. Биылдың өзінде біз 10 000 түп жыңғыл ағашын ектік, басқа да ағаштардың түрлері егілді. Енді осы жерлерде бүгін біз енді мынау 2 гектар шамасында жерді осы елді мекеннің тұрғыны, кәсіпкер, азамат, Дәурен деген азаматқа осыны ұзақ мерзімге жалға беріп, өзінің есебінен абаттандыру жұмыстарын жүргіздік. Және мына жерде 8 сотық жерге спорт алаңшаларын салатын болады. Енді қазіргі кезде сол енді есеп бойынша 60 миллион теңге қажет деп жоспарлап отырмыз. Бұның барлығы енді келешекте мынау абаттандыру аллеяның бары ол енді кәсіпкерлік нысандарын ол жерде дамытатын болады. Мына енді судың бойын абаттандыратын болсақ, бұл жерде балық өсіру мәселесін, тағы да мынау жаз кезінде азаматтарымыз келіп демалатын жерлері болады. Оның барлығын осы кәсіпкер өзінің есебінен жүргізіп, өзінің пайдасын табады деген жоспарымыз бар. Енді осы жұмыс басталғаннан кейін
осы бір-екі күн уақыт өткенше көптеген азаматтар бізге келіп жатыр. Бізге де осы Бадам өзенінің бойында бос жатқан жерлердің бәрін беріңіз. Біз өзімізді абаттандырамыз деген осы ұсыныстарын тастап жатыр. Міне осындай жобалар нәтижесінде Бадам өзенінің аумағындағы қараушы жатқан бөліктерді де абаттандырып, көркейтуге мүмкіндік туатындығын айтқан аудан басшысы бұл уақыттағы жұмыстардың жалғаса беретіндігін жеткізді. Абай Омар, Олжас Құдайбергенов, Айға қоғамдық телеарнасы.